Түркістан облысында құтқарушылар демалыс күндері қар құрсауында қалып қойған жолаушыларды қауіпсіз жерге жеткізді. Давай, давай! Боранға байланысты Түлкібас ауданы аумағында жол жабылып, 600-ге жуық жолаушы аялдап тұрып қалған. Шақпақ Баба ауылы тұсындағы Қорғас, Алматы, Тараз, Шымкент, Ташкент тас жолының жабық учаскесі алдында 200-ден астам көлік пен 15 жолаушылар автобусы жиналып қалды. Жол ашылғанша қиналмас үшін 3 жылыту пункті ашылып, ыстық тамақ жеткізілді. Ал көршілес Жамбыл ауданында Алматы, Термез, Ташкент тас жолының учаскесі жабылып, 150 жеңіл көлік пен 250 жүк көлігі және 30 жолаушылар автобусы тоқтатылды. Екі өңірде де жедел желі іске қосылды.